Ал Ақмола спортшылары Бурабай демалыс аумағында балалармен кездесті. Жас отандықтар мұрындық болған шараның басты мақсаты жастардың бойындағы патриотизмді дамытып, оларға салауатты өмір салтын насихаттау. Бурабайдағы сауықтыру орталықтарының бірінде демалып жатқан 400-ге жуық бала бокстан ұлттық құраманың мүшесі. Ел чемпионы Зарина Цолоева мен армрестлингтен 8 дүркін Азия чемпионы Илья Ильинмен кездесті. Спорт саңлақтары спорттағы жетістіктер мен қызықты сәттер жайлы айтып берді. Жақсы әсер алдық. Олар да кезінде біз сияқты бала да болған, жас та болған. Және олар намыстың арқасында қазір кезде спортшы, қазір әлемге танытып жүр. Және де біз солар сияқты болғымыз келеді. Мен де өз басым спортпен айналысқан болатын, қазақ күресі самбо, және де Батыс Қазақстан облысының чемпионы. Я приехала сюда с целью продвижения спорта. Менің де балалармен кездесуден алған әсер мөте керемет. Алдағы уақытта тағы да кездесеміз деп олаймын. Жас жеткіншектердің спортқа деген қызығушылығы мені қатты қуантты. Сондықтан оларға айтарым, салауатты өмір салтын өздеріне серік етіп, спортпен айналысын. Ал ол үшін біздің елде барлық жағдай жасалған.